Қарағандыда бу қазандықтарын арналған жылу панельдері шығарылмақшы. Жаңа өндірісті Қазақстандық және Оңтүстік Кореяның бірлескен ICC инженеринг компаниясы ашып отыр. Бұл компания Қарағандыда 15 жылдан бері металл бөлшектерін шығару, машина жасау және құрылыс саласына қажетті материалдарды өндірумен айналысып келеді. Жаңа цехтағы жаңашылдықтар жайлы Айнур Абдиеваның репортажында. Жаңа зауыттың ашылу салтанатына еліміздің барлық жылу электр станцияларының өкілдері қатысты. Енді жылу панельдерінің арқасында бұл қазандықтары бұрынғымен салыстырғанда 3 есе тез қызады. Автоматтандырылған жабдық тек жылдамдықты арттырып қана қоймай, сапасына да кепілдік береді. Өнімнің дайындалу шығыны төмендеді. Адам факторынсыз автоматты желімен жасалатындықтан сапасы да жақсы болады. Әрі жылдам жасалады. Сәйкесінше бағасы да арзан. Сондықтан біздер еш алаңсыз тапсырыс бере аламыз. Кәсіпорында 100-ден астам адам еңбек етуде. Мұнда негізінен өндірістік техникалық құрылыс монтаж жұмыстарының кешенді қызмет түрлерін көрсетеді. Жаңа цехта тағы 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Заманауи құрылғының арқасында өндіріс көлемі 5 есеге артты. Қазірдің өзінде зауыттан шығатын өнімге Қазақстанның түкпір-түкпірінен сұраныс түсуде. Бір сменада, мысалы, 200 килограмм ғана өнім бере алса, қазір бір тоннадан артық өнім беруге болады. Бұл проектіге 378 миллион ақша қаржы жұмсалды. Осылай, осы линияның арқасында заказ болып тұрса, жарты жылдың ішінде жұмсалған қаржыны қайтаруға болады. Жобаның құны 400 миллион теңге. Мұнда айына 150 тонна өнім шығарылады деп күтілуде. Тапсырыстар көп түссе, цехті кеңейту жұмыстары да жоспарланып отыр. Ақсәуле Байменшина, Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Қарағанды 24 KZ.